Сәлем, достар! Сіздермен мен бүгін Армани KZ каналы. Достар, мен бүгін үш подписчик деген видеолар түсіремін. Бұл жаңа видео. Мен бұны әр кезде түсіріп отырамын. Бірінші ол подписчигіміз Дәке KZ деген. Ода 27 подписчик. Оны 50 жүзге жеткізейік. Ода жақсы видео: Майнкрафт алғашқы ойынымыз, Дакска KZ-тен топ 2 алдық, Кубок алғашқы ойыным, топ 1 деген ойындарын, күшті ойындар осындай түсіреді. Достар, осы видеоларға лайк басып, осы Дәке KZ деген арнаға тіркеліңіздер. Ендеше біз екінші немізді бастаймыз. Достар, екінші ол Жанболат деген арна. Достар, ода 65 подписчик. Оны 100-ге жеткізейік. Ода осындай жақсы монтажы, барлығы күшті. Free Fire, алмазный джекпот, посылка ашу Қытайға, Майнкрафт, біз нубпыз, Free Fire, донатқа алған заттар деген видеолар көп. Оның әлі көп видеолары бар. Ендеше біз үшінші подписчикке кетеміз. Екінші ол арна YouTube деген. Ол Think Brief екінші бөлім. Тез арада көріңіздер, тағы да көп видеолар бар. Осы арна маған ұнады. 66 подписчик. Осыны да 100-ге жеткізсек, жақсы болады. Мен осы арна маған ұнады көп. Ода көп подписчик және жақсы жақсы видеолар. Осы арналарға тіркелейік, үш арнаға: YouTube, Жанболат, Дәке KZ деген арналарға. Достар, сіздер видеоға түскілеріңіз келсе, жақсы комментарий жазсаңыздар мен туралы, мен және видеоға түскім келеді десеңіздер, мен сіздерді алып көрсетемін. Ендеше мен сіздермен Армани KZ каналы. Ендеше сау болыңыз.